павлодар облысына жұмыс сапары барысында қазақстан республикасы премьер министрі асқар мамин энергетика машина жасау металлургия өнеркәсібі және құрылыс материалдары өндірісі саласындағы инвестициялық жобалардың іске асырылу қарқынымен танысты басызда үкімет басшысына қазақстан республикасы президенті қасым жомарт тоқаевтың 2021 мың жылдарға арналған қаланы дамытудың кешенді жоспарын дайындау жөніндегі тапсырмаларын орындау барысы бойынша есеп берілді құжат ыңғайлы қалалық ортаны экономиканың нақты секторын дамыту жұмыспен қамту әлеуметтік және инженерлік инфрақұрылымды жақсарту экологиялық проблемаларды шешу бойынша жүз он сегіз шараны жүзеге асыруды көздейді екібастұздағы грэс бірге сапары кезінде премьер министрге са самұрық қазына акционерлік қоғамы басқарма төрағасы алмас адам сатқалиев елдегі ең ірі жылу электр станциясын жаңарту барысы екібастұз грэс екі нөмірі үшінші жаңа энергоблогының блогының құрылысы сондай ақ электр энергетикасындағы басқа инвестициялық жобаларды жүзеге асыру жөнінде есеп берді грэс бірде нөмірі бірінші энергоблокты қалпына келтіру және электрофильтрлерді орнату жұмыстары жүргізіліп жатыр жобаны іске асыру зауыттың қуат өндіру көлемін төрт мегаватқа дейін жеткізіп күл қоқыстарды тазартудың заманауи технологияларын қолдану арқылы қоршаған ортаға әсерін азайтуға мүмкіндік береді станцияны пайдалануға беру мерзімін қысқартып жобаны 2023 жылы аяқтау жоспарланып отыр бірінші энерго блок 2012 жылы құрылысы басталған құны 110 миллиард теңге қазіргі кезде 48 пайызға жұмыстары орнатылған үлкен жабдықтау ә, жабдықтары алып келінген ға, генератор турбина котел үкімет басшысы сонымен қатар теміржол доңғалақтарын теміржол остері мен дөңгелек жұптарын темір бетон шпалдары мен арқалықтарын бекіткіш өнімдер серпімді клеммалар болттар мен бұрандаларды өндіретін кәсіпорындарда болды Екі басызда теміржол жүйелері жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің ашылуы жоспарланған ұсталық құрсаулау кешені локомотивтерге арналған қаралтым құрсауларын тісті дөңгелектердің дайындамаларын және басқа да ұсталық бұйымдардың 102000 данасын өңдеу арқасында теміржол техни техникасын дамытуға жаңа серпін бере тиіс мұнда 600 жұмыс орны ашылады деп жоспарланып отыр кәсіпорынның іске қосылуы қазақстанның аталған өнімдерге ішкі қажеттіліктерін толығымен қанағаттандырады өнімнің 81% бір пайызы сыртқы шығарылатын болады біз мұндай жобаларға үлкен үміт артып отырмыз өндіріс шағынан біз толықтай дайынбыз бізде бұйыл экспортталуға он төрт астам доңғалақ жобы он бес астам остер өндірілген біз әрі жаңа тапсырыс алуға толық мүмкіндігіміз бар павлодарда премьер министр өндірістің дамуы және қазақстан алюминий акционерлік қоғамы экологиялық стратегиясын жүзеге асыру барысымен танысып әртүрлі мақсаттағы арнайы техника шығаратын темірмаш зауытына сондай ақ құрылыс материалдарын шығаратын зенит зауытына барып қайтты қуанық таныбас ертіс ақпарат